Бүгін елордада спорт және дене шынықтыру істері агенттігі 2013 жылдың үздіктерін 32 номинация бойынша марапаттады. Жылан жылы аянбай еңбек етіп, ел абыройын шетел ареналарында асқақтатқан саңлақтар, оларды жеңіске жігерлендіріп жаттықтырған бапкерлер, сондай-ақ спортшыларымыздың жетістіктерін көрерменге жеткізуден шаршамаған бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері салтанатты кеште бас қосты. Толығырақ Нұрсұлтан Құдайбергенұлы. Өткен жыл спорт саласы үшін толағай табыстарға толы жыл болды. Конькимен жүгіру спортынан әлем чемпионы Денис Кузин, бокстан қазақ жерінде өткен әлем чемпионатында алтын медальді мойындарына таққан 4-1 былғары қолғап шеберіміз Біржан Жақыпов, Данияр Елеусінов, Жәнібек Әлімханұлы, Мерей Ақшалов және Қазақстан барысы Әйбек Нұғымаров жыл спортшысы атанды. 2014-те де осы мәртебемізді қайталап қалуымызға бұрында бұйыртса, осы қайталап қаламыз деген ойымыз бар. Енді деген қуаныштымын осындай жыл үздігін алғанымыз. Спорттағы әрбір жеңісінің артында дұрыс бағыт-бағдар беріп жүрген жаттықтырушының үлкен еңбегі жатыр. Жоғары санаттағы спортшыларды тәрбиелеген бір топ бапкерлер де назардан тыс қалмады. Спорт агенттігі журналистер арасында жылда ұйымдастыратын арнайы байқаудың да қорытындысы осында жарияланды. Сейдахмет Бердіғұлов атындағы сыйлықтың иегері Дүрәлі Дүйсебай мен Күнсұлтан Отарбай. Қазспорт телеарнасының 2-1 қызметкері арнайы номинацияға ие болды. Ермек Төрениязов үздік комментатор атанса, Индира Бектенова үздік жоба авторы болып танылды. Осыдан жарты жыл бұрын ақпарат әлеміне жол тартқан Қазспорт телеарнасының алғашқы эфирін осы Индира Бектенова екеуміз жүргізген едік. Бүгін міне екеуміз бірдей жеңісті болып отырмыз. Бұған әрине Қазспорттың қосқан, жалпы әріптестеріміздің қосқан үлесі зор. Иә, шынымен де бұл жеңіс тек қана Ермек екеуміздің ғана емес, бұл Қазспорт телеарнасының бірлігі мен тірлігі жарасқан керемет ұжымның жеңісі, жемісі. Әлі де алдағы уақытта Диас Ахметшәріп бастаған команда талай биік белестерді бағындырады деп сенеміз. Дәл осындай жүлде спортшыны, бапкерді және осы саланы насихаттап жүрген журналистерді тағы бір жеңіске жетелейді, жігерлендіреді. Бірі Қазақстан қоржын алтын медальдармен толтыруға ұмтылатын болса, енді бірі бұқаралық спортты дамытуға өзіндік бір күшін салатын болады. Нұрсұлтан Құдайбергенұлы, Ержан Әлиханов, Қазақстан ұлттық арнасы.